Облыстық кәсіпкерлер палатасына жер пайдалану шарттарын жарамсыз деп тану мәселелері бойынша бизнес нысандарының өтініштер келіп түсіп жатыр. Арыз саны бойынша Көкшетау қаласы, Ақкөл, Целиноград аудандары, сондай-ақ Біржан сал ауданы көш бастап тұр. Атылған фактілер кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің отырысында талқыланды. Тақырыпты тілші жалғастырады. Кәсіпкерлерде мемлекеттік органдардың әрекеттеріне шағымдану жиілеп кетті. Негізгі мәселе жерді пайдалану шарттарын жарамсыз деп тану. Әсіресе бір кездері конкурстарға қатысып, мәлімделген лоттарда женімпаз атанған. Жерді сатып алу келісімі бойынша сатып алған кәсіпкерлер жүгінеді. Бұл бірнеше жыл бойы өз бизнесін құрған адал жер пайдаланушылар, дейді кеңес мүшелері. Фермер и производственную базу построил. Шаруа өндірістік базаны да салды, малдың санын 300-ге де жеткізді. Бірақ соған қарамастан олар бұл жерді одан алмақша. Ауылдың жергілікті тұрғындарынан жер жетпейді деген болжам бар. Шаруа алған жайылым жер 15 шақырым қашықтықта орналасқан. Неліктен мұндай тәуекел пайда болады? Облыстық жер ресурстарын басқару департаменті өкілінің айтуынша, мәселе жайылымдардың жетіспеушілігінде. Кеңес мүшелері көрсеткіштерді анықтау бойынша ұсыныстармен шығуға ниетті. Соған сәйкес департамент сотқа талап қоюды тоқтатады. Мы хотим выйти из предложения. Біз уәкілетті мемлекеттік органдарға, орталық ақпаратқа, оның ішінде облыстық сотқа осы мәселелерді заң шығару қызметін алдында қою үшін ұсыныс жасағымыз келеді. Жағдайды өзгерту керек. Сондай-ақ еңбек заңнамасының өндірістік қауіпсіздік, жария кадастрлық картаны енгізу және облыста сұралып отырған жер учаскесін бөлу жобалары мәселелері талқыланды. Назерке Сейітова, Зарина Бекқалиева, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.